Талдықорғанда 288 орындық жатақхана пайдалануға берілді. Салтанатты жағдайда ашылған студенттер үйі елбасының 5 әлеуметтік бастамасы және адами капитал жаңғыру негізі жолдау аясында салынып отыр. Жобаға жергілікті бюджеттен қомақты қаржы бөлініп, құрылысы тоқтап қалған көпқабатты қонақ үй сатып алынған. Аталған нысан толық жөнделіп, бірер жылдың ішінде қала көркін ашатын сәулетті ғимаратқа айналды. Ле Шансыгуров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің күндізгі бөлімінде 3000-нен аса студент білім алады. Оқу орны солардың 500-ден астамын жатақханамен қамтамасыз етіп отыр. Студенттер үйінің ашылуымен бұл көрсеткіш 800-ге жуықтайды. Әзірге жаңа ғимаратқа шалғай ауылдардан келген және балалар үйінің түлектері ғана қоныстанған. Мен әкімдік грантымен осы оқуға түстім. Маған апайларым айтқан кезде, сен осы жаңа студенттік үйінде тұрасың деген кезде, мен сенбедім. Сосын өзімнің көзім жеткенінде қуанышты болдым. Жатақханада компьютерлік кабинет, кітапхана, асхана және кинотеатр қарастырылған. Қалған бөлігінде білімгерлер тұрады. ТМД мемлекеттері, Қытай Халық Республикасы, Америка Құрама Штаттарына, Нью-Йорк қаласында біраз жоғары оқу орындарын көрген болатын. Сол кезде айтатыным, бұл студенттер үйі әлемдік стандарттарға сай және де ешқандай бір дамыған жоғары оқу орындарынан кем-де-кем түспейді. Жағажайдың жанында тұрған ғимарат 90 жылдар салына бастаған, кейіннен құрылысы тоқтап аяқсыз қалған еді. 13 қабатын сан бір жылда қайта жасалып жаңа кейіпкенді. Елбасы арнайы бізге тапсырма берді. Студенттерге жатақхана салып беруді. Содан кейін 2 миллиард 200 миллион теңге жергілікті бюджеттен бөлдік. Атақты архитекторлар шақырып барлық анализін жасатқызып, керемет жатақхана болып шықты. Жыл соңына дейін облыстағы Талдықорған медициналық және политехникалық Бестөбе сервистік техникалық колледжінің 530 орындық жатақханалары пайдалануға беріледі. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан.